Талдықорғанда жер үйдегі газ баллоны жарылып, соның салдарынан 8 адам зардап шекті. Оның 3-і балалар. Бәрі ауруханаға жеткізілген. Қазір дәрігерлер өте ауыр жағдайда жеткізілген 4 науқастың өмірі үшін күресіп жатыр. Толығырақ әріптесім Асқарбек Қазанғап баяндайды. Үй сілкінгенде қатты дауыс шықты. Жер сілкінісі ме деп қалдық. Жүгіріп шықсам үй опырылып ортасына түскен. Барсақ бәрі айғайлап жатыр. Қазып шығара бастадық. Бірі беліне дейін кіріп кетсе, екіншісі мүлде көрінбеді. Көмекке жан ұшыра бірінші жеткен көршілері қирандастан жаралыларды қазып шығарған. Денесін күйік шалып сүйегі сынған отбасы мүшелері жедел ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлер олардың жағдайы ауыр дейді. Барлық науқастар жансақтау бөліміне жатқызылды. Шұғыл медициналық көмек көрсетілді. Қазіргі уақытта 4 науқастың жағдайы өте ауыр. Тағы 4-еуінікі ауыр деп бағаланды. Ауруханаға келгеннен бері 4 рет консилиум өтті. Ақ халаттылар қандай да бір болжам айтуға асықпайды. Әзірге Талдықорғанға тағы да бірнеше маманның қосымша келгені ғана мәлім. Ал оқиға болған жерде түннен бері қирандыны тазалау жұмысы жүргізіліп жатыр. 26 қараша күні жер үйдің аумағында қойдың басын үйткен. Ол үшін сыйымдылығы 5 литрлік газ баллонын пайдаланып, ішіндегі газ қатып қалады. Үйге кіргізіп жібіту үшін пештің жанына қойған. Соның салдарынан баллон жарылды. Қой басын үйтемін деп өз бастарынан айырылып қала жаздаған әулет мүшелерін аман алып қалу үшін дәрігерлер арпалысып жатыр. Ал төтенше жағдай қызметкерлері әсіресе қыс мезгілінде газды қолданғанда сақ болуға шақырады. Асқарбек Қазанғап, КТК, Алматы облысы.